Шығыс Қазақстанда жер дауы, бір кездері қала тұрғындарына саяжай ретінде берілген жер телімдері енді мемлекеттік меншігіне кері қайтарылуда. Прокуратура Бұқтырма су қоймасының жағалауындағы жерлер заңсыз үлестірілген деп отыр. Сондықтан облыстың орман қорындағы саяжайларда сот арқылы қайтарып алмақ. Ал амалдары таусылып, ашынған жұрт жиналып наразылық шарасын өткізді. Тақырыпты Қуаныш Ғабдуллин толықтырады. Саяжайларын мемлекет қайтарып алып жатқан жұрт наразылықтарын білдіру үшін облыстық орман шаруашылығы басқармасына жиналды. Әрбір тұрғынның қолында жердің өзінің меншігі екенін айғақтайтын мемлекеттік актілері бар. Алайда атқарушы билік берген бұл құжаттың қазір ешқандай күші болмай тұр. Прокуратура бұл аумақ орман қорына жатады деген желеумен жер телімдерін сот арқылы қайтарып алып жатыр. Ал қолындағы бар қаржысын жер телімдеріне жұмсаған тұрғындар енді шығынға батуда. 11 лет назад мен ол жерді осыдан 11 жыл бұрын сатып алғанмын. Саяжай тұрғызып, оның барлық құжаттарын рәсімдедім. Жерге осы уақытқа дейін салық төлеп келем. Мына экологиясына шар қаладан қашып баратын жеріміз сол болатын. Енді одан дайырылып қалдық. Ал облыстық прокуратура өкілдері заң аясында әрекет етіп отырғандарын айтады. 2005 жылы Зырян ауданының бұрынғы әкімі Александр Барбашов Бұқтырмадағы 599 гектар жерді орман қоры санатынан басқа мақсатқа ауыстыру туралы қаулы шығарыпты. Тұрғындардың барлығы әкімнің осы шешімінің негізінде жерлерін заңдастырған. Алайда араға біраз уақыт салып, аудандық әкімдіктің жұмысына тексеру жүргізген прокуратура қаулыны заңсыз деп таныған. 2010 жылы жоғарғы сотпен бәрін қаралып, шешім шығарылып, шығарылып қаулысы заңсыз деп дайындалды. Зырян ауданының бұрынғы әкімі жұмысында жіберген олқылық үшін жауапкершілікке тартылды. Ал халықтың саяжайларын прокуратура мемлекет меншігіне қайтаруды бастады. Осы уақытқа дейін сот 20 жердің меншіктік құқығын заңсыз деп таныған. Саяжай иелері мүліктерін қайтару үшін енді президент пен парламенттен көмек сұрап отыр. Мен облыстық орман шаруашылығына бірнеше рет адвокаттық сауал жолдадым. Олар жердің нақты орман шаруашылығына жататынын дәлелдейтін картаны көрсеткен жоқ. Қай жердің қандай мақсатқа арналғанын өздері білмейді. Бұл жерде халықтың мүлде кінәсі жоқ. Жұрт ведомствоаралық түсініспеушіліктің құрбаны болып отыр. Наразы топтың айтуынша, Бұқтырма су қоймасының жағалауынан 2005 жылдары мыңға жуық тұрғын жер телімдерін сатып алған екен. Олардың барлығын алдағы уақытта соттау күтіп тұр. Қалай дегенмен де жұрт мүліктерін оңайлықпен бермейтіндерін айтуда. Бұл мәселеге тез арада мемлекет назар аударса дейді саяжай иелері. Қуаныш Ғабдуллин, Қамбар Керейбаев, 7 арна, Шығыс Қазақстан облысынан.